Алматыда жаңадан төселген тас жол опырылып қалды. Момышұлы мен Ақын Сара көшелерінің қиылысында ескі құбыр жарылып, салдарынан көлік жүйетін асфальттың қамтығы қалмады. Абырой болғанда апаттан зардап шеккендер жоқ. Мамандар жарылған құбырды жөндеуге дереу кірісіп кетті. Оған 60 шақты маман және 30 арнайы техника жұмылдырылды. Жол алдағы 2 күнде қалпына келтіреді дейді мамандар. Шіріген құбырда жедел ауыстырылады. Место порыва уже найдено. Құбырдың қай жері жарылғаны белгілі болды. Ақау бар құбыр жуық арада ауыстырылатын болады. Ал тұрғындарға суық су бұрынғысынша беріліп жатыр, өйткені біз суды басқа құбыр тармақтар арқылы жібердік. Тас жол 1-2 күнде қалпына келеді.